Хабарымызды жалғастырайық. Коронавирус тәуелкеге кіргізбес үшін жерлестеріміз шектеулерге құлақ асып, қауіпсіздік шараларын қатаң сақтауы қажет. Бұдан бөлек сары уайымға салынбай, жағдайға сабырлықпен қарап, позитивті көңілге танытуда маңызды. Қоғам белсенділері жұртшылыққа осындай кеңес беріп отыр. Тақырыпты Саят Ермек тарқатады. Италия, Европада коронавирустың таралу ауқымы бойынша көш басында. Дертті жұқтырғандардың саны 20 мыңнан асып түскен, 2 мыңға жуық адам қаза тапқан. Себепсіз үйден шығуға рұқсат жоқ, бүтін бір ел қазір карантинде. Бірақ жайдары жүзді итальяндықтар мойымақ емес, керісінше балкон террасаларына шығып жаппай әндетіп жатыр. Оны қойш өзіміздің Қазақстанда коронавирусты кет деп қуып әнге басуда. Желде бірігін шыққан бұл видео бүгінде хит шыны керек. Ән қазіргі мәземе сақуалда таза оның бір жұтымы сияқты. Я, дер таса қауіпті, я, ол бізге де жетті. Бірақ қара бұл түйіріп паникаға берілгеннен де пайда шамалы. Президентпен бірге жергілікті қоғам белсенділері де жұртты сабырлыққа шақырып жатыр. Ал сабыр түбі саралтын. Ол бізге сынақ. Бұл сынақты біз енді абыроймен өткізу керек. Врачтарға сену керек, өзімізді сақтайық, балапандарымызды сақтайық, үлкен кісілерді сақтайық, енді дәрігерлерді тыңдасақ, бәрі де жақсы болады. Жақсы сөз жарымырыз, әнмен бірге мұндай позитивті ойлардың да санаға майдай жағатыны сөзсіз. Бірақ жағдай сол соңғы мәліметтерге сенсек, коронавирустық инфекцияны жұқтырған отандастарымыздың саны 30-дан асты. Бәрі Елорда мен Алматыда табылған. Осы орайда мынаны түсіну керек, билік шектеулерді ермек үшін емес, бұқараның қауіпсіздігі үшін қабылдап отыр. Оларға әр адам құлақ асса, індеттің таралу географиясы кеңеймейді. Үйде болу және де көшеде көпшілік орындарға жиі шықпау. Тек қана мемлекеттік сайттардан ғана жарияланған ақпараттарға қарау, сену, қалған ақпараттардың көп жалған болып шығады, сондықтан да ондай нәрсе көп сене бермеуге шақырамыз. Белсенді азамат Әл-Фараби Мыңбайдың айтуынша қалыптасқан жағдайды әсіресе жастар қауымына неге пайдаға жаратпасқа? Бос уақыттарыңызды тиімді пайдаланып, кітап оқып, үйде отыруларыңызға өте бір қолайлы жағдай деп есептеймін. Сабырлықты діннен іздеген жерлестерімізде көп, індеттен аман шықпаққа құлшылық етуге, 5 уақыт намазын оқуға келген мұсылмандарға мешіттеріміздің есігі ашық. Алайда шектеулер Алланың жердегі үйлерінде айналып өтпет. Жұма намазын жамағат болып оқуға уақытша тыйым салынған. Келіп намаздан оқуға болам десе өз еркілерінде, бірақ жамағат болып намаз оқылмайды. Енді кезекте мешіттің ішіміздегі, қасымыздағы ашылған асханаларда құдай астар, дұғалар, қырқы, жетісі, тағы да басқа сондай жабдықтар жалпы өзіміздің мешітімізде жасалмайды, өткізілмейді. Ал қалған басқа құран оқыту, басқа да рәсімдер өтіп жатады. Отандастарымызға 30 күн бойы тыйымдарға толы қағидаларға сүйеніп күн көруге тура келеді. Бірақ вирус шегінбесе, кешегі күні жарияланған төтенші жағдайдың ұзаруы әбден мүмкін. Тек аласапыран індетті ойлап қабақ шыта бермей, ара-арасында көңіл көтеріп, күліп қоюды да ұмытпаңыз. Саят Ермек, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.